көмек сұрайтындар көп. Солардың ішінде ана мен бала өліміне қатысты мәселеге жиі жолығамыз. Жақында редакциямызға Батыс Қазақстан облысынан Ғалымжан Сағынғалиев есімді азамат хабарласты. Оның жұбайы Бибінұр Нығметова мен құрсақтағы 7 айлық сәбиі ауруханада көз жұмған. Ғалымжан Сағынғалиевтің айтуынша, бұл дәрігерлер қателігі. Бірақ іс сотқа жетпей отыр. Толығырақ Райхан Балтабай әңгімелейді. 2018 жылы 24 сәуір күні Ғалымжан Сағынғалиев жұбайын Жаңақала аудандық ауруханасына жедел жеткізген. Жүктіліктің 7 айлығында болған әйелінің жағдайы нашарлаған соң дәрігерлер көмегіне жүгінген. Алайда тап сол күні 2 сағаттан кейін әйел де, сәби де операция үстелінде көз жұмған. Аяқ астынан сол жолдасым скорыймен алып кетті. Сонан мына докторлардың кінәсінен қайтыс болып кетіп отыр. Ай күні жеткен жоқ, 7 ай, еще бір жұмақты, 6 күндік па, сонда ішінде сәбиімен. Кровотечение деп, аяғы азымаз қан кетті де, сол скорыйма алып кетіп, сонда өліп шықты. Қазір келем деп кеткен кісі, абақтарын шеберін жүр, оған дейін 23 жыл оттастым, ешқандай жалы болған жоқ оның несінде. Ғалымжан Сағынғалиев бірден арыз жазып шағымданған. Оның айтуынша дұрыс ем көрсетілмеген. Елордада жасалған сот сараптамасының нәтижесі дәрігерлердің кінәсін 100% анықтап берген. Алайда 3 жылдан бері іс тек тергеуде. Бірде бір сот отырысы болмаған. Ең бірінші сол іс қозғалды. Несімен тергеу бөлімі кімдеген Мырзағалиев деген тергеуші істі қысқартып саған. Өз-өзіне қол жұмсауға шейін барған деп сондай іске оған қалай мен оны жаңа түсінбедім. Біздің осы Орал облысында 9 ай жатты. Ешқайға жібермей 9 ай. То специалист жоқ, то анау отпускке шығып кетеді, то ауырып қалады, бірде 9 ай осында жатты. Соған арыз генеральный прокуратура жоғары жаққа арызданып Астанаға жібердік. Астанада осындай қорытынды келді 100%. Докторлардың кінәсі аяқталды. Оған тікелей анестезиологтың прямой причинно следственной связи, тікелей өлімге байланысы бар екені анықталды. Дозаны көп бергені, бана дәрі дәрмектің каждый врачтың, жеті врачтың жетеуінің несін анықтап отыр. Ешқандай баланың өлімі тіркелмеген, ахат бөліміне тіркелу керек екен негізі. Осындай өлімі, осындай бала шетінеді, осындай анасы өлді, осындай деп. Еш ол баланы дейтін жасыртып саған, может ол бала тірі болар, может қайдан білемін. Орал қаласының прокуратурасына бұл іс 6 ай бұрын ғана жеткен. Сағынғалиев Ғалымжанның қорғаушысы тергеудің неліктен ұзаққа созылғанын білмеймін деп отыр. Енді ол қылмыстық іс бойынша қазіргі таңда әлі тергеу жүріп жатыр. Бір емес бірнеше сараптама қорытындылары бар. Енді Астана қаласының берген, Нұрсұлтан қаласының берген сараптама қорытындысына сәйкес бұл жерде жаңағы медициналық қызметкерлердің кінәлілігі дәлелденген. Енді қазіргі кезде осы қылмыстық сотқа барып уже соттың шешімі шығатын уақыт болды. Сол бойынша қазір енді тергеу аяқталу керек негізінде. Біздің неміз бойынша, тем более қазіргі кезде уже бір жыл емес, бірнеше жылдан үстінде уже 3 жылға кетіп барады болды. Қылмыстық істің созылуына бірден бір жаңағы тергеу бөлімдерінің сапасыз жаңағы тергеуіне деп айтуымызға болады. Ал прокуратурадағылар әзірге бұл іс бойынша ешқандай мәлімет бере алмайтындарын айтты. В общем, олар айтады, что будет пока без этого записи. Да? Что на сегодняшний день комментарии не могут давать в интересах следствия. Барлығын жинап, комплексный экспертиз жіберген деп отыр. Мен ол комплексный экспертизге келіспеймін. Если прокуратура шеше алмаса, қайтадан повторный экспертизге жіберетін болса, енді мен дейтін сол біріккен ұлттар ұйымына сондай экспертиз, сондай көмектесулерін сұрайын деп ойланып отыр. Әділдік іздеп қиналған жалғыз басты әкенің мәселесін назарда ұстаймыз. Біз де ана мен баланың өліміне себепкер болғандар тиісті жазасын алар деп сенеміз.